Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Құрметті көрермен, армысыз, эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі Эльнура Мектебаева. Рика телеарнасы сіздерге 16 сәуірге арналған мәдени іс-шаралар туралы ақпаратты ұсынады. Асқазан ішек жолдарын тексеруге қорқып жүрсіз бе? Ондай болса, сізге Сенім клиникасы мұндай тексерісті наркоз арқылы өтуді ұсынады. Клиникада тексерістен өткен дәрі-дәрмектер қызметтен соң демалатын арнайы бөлме бар. Барлық қызметті тәжірибелі дәрігерлер көрсетеді. Ақтөбе қаласында Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрының гастрольдік туры өтеді. Шелкунчик заманауи жаңдандырылған. 27 сәуірде Тахауи Ахтанов театрында тамашаласаңыз болады. Қапы қалмаңыз. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері, актриса әнші Айгүл Иманбаеваның музыкалық театры қаламызға жол тартпақ. 7 жылдық тарихы бар театрдың жетістіктері мен жеңістері жетерлік. Алыс жақын шетелдерден жүлделі оралып жүрген Медея, актриса Федра спектакльдері ақтөбеліктерін назарына ұсынылады. Саф өнердің сиқырын тамашалағыңыз келсе, Тахауи Ахтанов атындағы Ақтөбе облыстық драма театрына асығыңыздар. Қойылымдар сәуірдің 16-сынан бастап 21-іне дейін болады. Аспаптық музыканы сүйетін жандардың құлағына алтын сырға. Музыкалық мектептер мен колледждердің ұйымдастыруымен өнер орталығында аспаптық музыка кеші өтеді. Күні 18 сәуір, уақыты 16:00-де, өткізіп алмаңыздар. Локомотив кинотеатрындағы кино тізгініне көңіл аударыңыздар. Жена Нестина киносы. Басты рөлді жас келіншек сомдайды. Көркіне сай, арудың өзіне сай жақсы жолдасы бар. Бірақ бұның барлығы жалған болып шығады. Шын мәнінде екеуі әйелінің көзіне шөп салып жүргені көп болған. Келіншек барлық шындықты біліп алып қатты мұңға батады. Дегенмен оның жақын құрбысы арсыз әйелдің құтылу жоспарын ұйымдастырады. Кино қызықты шытырман оқиғаларға толы. Жай қалмаңыз. Назарларыңызға 17 сәуірге арналған ауа райы мәліметін ұсынамыз. Мәртөк ауданында ауа райы күндіз 15, түнде 5 градусқа дейін жылиды. Күн ашық. Алғада сынап бағанасы күндіз 15 градусқа дейін жылиды, түнде 6 градусты көрсетеді. Күн ашық. Хромтау ауданында ауа райы күндіз 13, түнде сынап бағанасы 4 градусқа дейін жылиды. Күн ашық. Бадамшада сынап бағанасы күндіз 12, түнде 2 градусқа дейін жылиды. Күн ашық. Ал Шалқар ауданында сынап бағанасы күндіз 16 градусты көрсетсе, түнде 8 градусқа дейін жылиды. Күн ашық. Әлемде ең көп таралған аурулардың бірі варикоз ауруы. Егер сізді де бұл дерт мазалайтын болса, Сенім клиникасында аяқтағы қан тамырларын ультрадыбыстық тексеруден өткізіп, қаламыздағы қан тамырлар бойынша ең тәжірибелі хирург Өтеулин Нұрболат Есенғалиұлына жазылсаңыз болады. Толық ақпаратты 53 00 53 номеріне хабарласып біле аласыз. Студияда болған Эльнура Мектебаева. Көріскенше, күн жақсы. Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 56 50 8 702 267 43 93.